Білесің, Расул, көпчілік адамдар ертең менен кофе менен таңын баштайды екен. Бірақ зілдеушілердің айтымына қарағанда, адам баласы ертең менен чайын, таңын, тағыра айтқанда, чай менен баштаса, алар тезірек сергіп, ойғанат екен. Сен сөйлеп саған чай ішкім келіп кетті, құшайды. Шырынды ле, тез чайын ішкенде, кофе ішкенде емес, бір башқаша бір дамды ішкенде болсын. Бірок, баяғы тайсері ұшында ілі ұлтты. Кофе сіздің ұйқыңызды қандай ашса, чай ұшында ілі ашады. Бірок, бір айырмасы менен чайдың ешқандай зияны жоқ. Тұр айтасың, ғаны менен қатар, әзір Таңшолла программасына келіп қалған біздің қонақтарымыз бар, таныштыра өтсек. Қырғыз Республикасының маданиятына еңбек сіңірген ішмер, композитор, музыка сыншысы, ел аралық Малдыбаев атындағы сыйлықтың лауреаты, Дүйсара Бешеналиев атындағы искусство және маданият университетінен Қырғыз Түрк Манас университетінен профессоры, бар өз білген, бар өз жақсы көрген Тимур Саламатов мырза. Жана біздің кішінекей мекендешіміз Айпери Тимур қызы бүгін бізге соның шығармаларын ұрдап береді. Саламатсыздар, қош келдіңіздер. Жақсы келе алдыңыз, ағай. Жақсы. Ұйқы ұшты ба? Майрамнан кейін кішіне. Бірақ бүгін ерте тұрға келді. Майрамда қандай өткердіңіз? Ең жақсы. Қай жақты олдыңыз? Қырғызстанның әр бір шетінде сүмелек бұшырышты да? Сүмелек та бұшырдан үстіне ұшыл Наурызға атайын. Арнап мен жаңыр жатым біле, соны Айпери деген қызым мұна ғырдап, екі-үш жер ғырдап келді, ошо күні, Наурыз күні. Деге біздің бай жеңіш аянты бар қой, Азерде кеші болды, Азерде ғырдады. Анан шардың бір екі-үш жеріне ғырдап келді. Ең соның, анда біздің сұрансақ болу ба? Оу, ұрдап үрет. Емі бұл ұрдың ішіне тарықын айтып бірем, мен Фейсбук атайын жариялап ақын достарыңызға. Балдар үшін бір Наурызға лайықталған текст жазып берілетсем, бар ілі чоңдорға бар, балдарға жоқ дейді. Анан аның текстіндағы, музыкасындағы өзім жазуға тұры келді, аранжировкасын өзім жасам, анан ұшының ғызым ұрдап үрет азыр. Күн жатырап жерге нұр чачат, қызғалдақтар жайнап гүл ачат. Наурыз келіп қырғыз жеріне, бүткіл елім құрат салтана. Браво, Азаматсыз, сен соның. Сізде қандай жаңылықтар болу отады? Чығармашылық ерігі жаз келді башталса керек. Дегізелі, мезгілге байланышты ол ба? Жаз күні ұшыл жандықтардың бар ойған өте емес пен. Көпіліктер, құмырсқалар ойған өткенден ең адам бірінші рет ойған өш керек көнен. Ошыл чығармашылық емі тоқтау айтал. Жаз болау, күз болау, ғыш болау. Арбір мезгілдің өзін чығармашылығы бар. Онан баяғы бұл жалпы ел белгілі батқан майрамға деп атайын ұшыл ұрды жазып қойдық. Анан андан башқа емі баяғы біздің студенттер өзіменен көп іш пландар бар, алар болу батады. Азыр диплом жазып атқан уақ, азыр дипломның жақты өші мезгіл жақындап қалды. Мұна ұшыл негізгі іштер ұшыл өті, студенттер менен азыр илімі іштер бар, чығармашылық іштер бар, жаңырлар бар, жаңын чығармалар бар деген Азыр қытапта деп айтсақ болып, актуалды темалардың бірі көптіген ойыншылар, көптіген ұрчылар чет елдік ұрларды бәлкім қоторып, бәлкім түзеле ұшыл оуын менен ұрдап қоторып, ұрдап шығы отшатты. Мұны қандай түшінсек болады? Бұл жалпы баяғы кризис деп түшінсек болуы, жол болса қырғыз композиторларының жетіштіздігі десек болуы? Жоқ, бұл кризис делемес. Бұл азырқы әмі, азыр баяғы глобализация мезгілі да. Глобализация мезгілінде баяғы дүйінөлік тәсірлер күштірік болады да. Әмі біздің қырғыз жаштары дәлі баяғы коммуникациядан алыс емес, азыр телефонда, азыр интернет байланыш ар бір адамда бар. Анан баяғы дүйінөлік тәсірлерден құрғалбайды да біздің жаштарда. Анан ошол тәсірге беріледі біріншіден, екіншіден ошол дүйінөлік тенденция менен бірге жүргісі келеді. Анан ал жаман емес. Мысал үшін ошол ле азыр қымына жақында әлі Оскар сыйлығын тапшырбады ба. Мұна ошол ордың қавардар болып тұрған жаштарға жақшы. Дүйінөлік жаңырларды үйрені өткені жақшы. Бірақ тағы біз
кыргыздар эмне менен таанылабыз? Биз өзүбүздүн уникалдуу маданиятыбыз менен таанылабыз. Мисалы үчүн, мына былтыркы көчмөндөр оюнда көрдүңөр, миң комуз чыгып машпотойдо ойноп калды эле, кандай таасир болду? Бул биздин жаштарга баары азыр комуз үйрөнөм деген жаштар кескин түрдө өстү да. Мунун баары бул жакшы тенденция. Мына биз өзүбүздүн уникалдуу өнөрүбүз бар, уникалдуу маданиятыбыз бар. Мына ошону менен мына боз үйүбүз бар, ак калпагыбыз бар дегендей. Мына ошолор менен таанылабыз дүйнөгө. Жана кайталангыс биздин өнөрлөрүбүз бар. Мисалы үчүн Манас эпосубуз бар. Ошол эле кан баркан, насыйкат, машпотойубуз бар. Мына ошондой өнөр менен таанылабыз. Анан чын айтканда кыргыздын жаштары бул таланттуу. Азыркы көрүп атам, балдарды мына робот жасайм десе робот жасап атат. Эми биздин Кыргызстандын чегинде да. Анан мына Атай Өмүрзаков окшогон бийчилерибиз бар. Эмне деген дүйнөнү таң калтырып аткан нерселер бар да. Анан бизде күрөш боюнча же болбосо ошол эле жана көк бөрүү боюнча башкача айтканда көрсөтө турган нерсебиз көп. Анан биздикиндей жаратылыш эч жерде жок. Мына мен чын эле дүйнөнүн көп жерин кыдырдым. Бирок кыргыздын жериндей климаты дагы, кооздугу жагы, тазалыгы жагы эч жерде мындай жер жок да чын айтканда. Кудайдын баягы бекеринен бейиштин төрүн берип койгон Кудай биз уктап калган кыргызга деп бекер айтпаса керек. Чынын эле ошондой бейиштин төрүндө жерибиз. Биз ошону баалап барктап алышыбыз керек да. Ошол негизги ошо. Туура айтасыз агай. Акыркы суроо кыла алам да. Музыка сынчысынан суроо алганда кимден сурамак керек? Акыркы мезгилдерде баягы кыргыз өзүнүн стилин таппай жатат деп музыка жаатына сөз түрдө. Кээ бирөөсү батыш жакты туураса, экинчиси чыгыш жакты туурап, өзүнүн өзөгүн таппай чаржайт болуп жатып калды деген ой пикирлер бар да. Ушуга сиздин көз карашыңыз. Эми жанагы эле нерсенин улантысы болуп атат. Айтып атпаймынбы жанагыдай дүйнөлүк таасирлери көп деп. Ошолго берилип кеткен жери бар. Бирок биздин уникалдуу музыкабыз бар. Аны мисалы үчүн ошол эле Шералиевдин ырлары, Атай Огонбаевдин ырлары, Мусабаевдин ырлары же болсо андан кийинкилерди алалы Рыспаев, Кадыров, Асангалы Керимбаевдин ырлары. Мына ошол нук бизди эч жака чачыратпайт деп ойлойм. Ал эми убактылуу тияктан издөө, бияктан издөө боло берет. Бирок өзүбүздүн баягы Атайдын казыгына керек. Нарын дайрасы окшогон узун өзөнү нерсебиз бар да. Ошол илгертен келаткан ал менимче ошол жоголбойт болуш керек. Эң сонун. Азыр болсо сизди ырдап берүүңүздү суранабыз анда. Биздин төрүбүзгө өтүп бериңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде жогоруда айткандай эле өлкөбүздүн сыймыгы музыкант, композитор Тимур Саламатов жана сиздер үчүн өзүнүн чыгармасын аткарып бере турган кичинекей мекендешибиз Айпери Тимур кызы. Жайнап гүл ачат, Норус келип кыз.
жазмай.